Аралдағы қызды білем, ұқсамайтын басқаға. Теңіздің толқынын сүйген, мақтанып о баршаға. Моана, кімсің? Соны сен ойла. Аңыз рас екен. Сенің аңызың енді басталады. Рифтің арғы жағында ғаламат бір зұлым күш бар. Моана, мұхит сені таңдады. Мауиді тап та, құдіретті Те Фитидің жүрегін қайтарып, бізді ажалдан құтқар. Мауи, жел мен теңіздің жартылай құдайы. Ерлер қаһарманы. А? Былай айту керек. Мауи, кейіп өзгерткіш, жел мен теңіздің жартылай құдайы, ерлер қаһарманы. А, әйелдер, ол да бар. Ерлер мен әйелдердің. Бррр. Рахмет. Мархабат. Шілдеде. Маған көмегің керек. Қарапайым адаммен сапарға аттанбайды. Олай етпесек, аралдағы халқым бір жола жойылып кетеді. Мұхиттың мені таңдағаны бекер емес. Сені де өзі таңдады. Тыңда, ханшайым, шаруаға кіріссек, шексіз мұхитты жүзіп өтуге тура келеді. Ханшайым емеспін. Мен халықтың қызымын. Әкем еліміздің көсемі. Қаһарман болуға дайынсың ба? Қане, әлемді құтқарайық. Мен қасыңдамын. Моана. Не болды? Тісіме бір нәрсе тұрып қалды ма? 2026-ның шілдесінде.